Қайырлы күн! Бизнес объектілерді салу кезінде құрылыс салушылар ғимараттың барлық пайдалы алаңын, оның ішінде жертөле үй-жайларын барынша пайдалануға тырысады. Онда бильярд бөлмелері, кеңселер, жұмыс кабинеттері, сауналар, кинотеатрлар орналастырылады. Міне, бізге бір құрылыс салушыдан тапсырыс түсті. Клиенттерді алдын ала жазуы бойынша пайдаланылатын қонақ үйдегі бильярд бөлмесін көгаландандыру қажет. Бильярд бөлмесі жасанды жарықтандыру қолданылатын жертөледе орналасқан. Қазіргі заманғы фитодизайн фирмасы бұл мәселені қалай шешеді? Кел, ойланайық. Сонымен, бізде қандай фактілер бар? Факт: табиғи жарықтандырусыз бильярд бөлмесін көгаландыру қажет. Бөлменің ішінде жарық тек клиенттер барған кезде қолданылады. Қандай идеялар бар? Көгаландыру үшін тірі автономды жүйені пайдалану. Сұрақтар: бұл жағдайда қандай автономды жүйе жақсы жұмыс істейді? Содан кейін жоспар туады. Осы бильярд бөлмесінде пайдалану үшін күн сәулесіз және суарусыз өсімдіктерді өсіру үшін эколампа өз қолымызбен жасаймыз. Әлемде колбаның ішінде, құмыраның ішінде өсімдіктерді өсіру үшін жабық экожүйені қолдану мысалдары бар. Мысалы, британдық Латимер 40 жыл бойы жабық колбада традисканция өсімдігін өсіреді, және ол өз ресурстарын пайдаланып жақсы өсіп келеді. Өсімдіктерде болатын фотосинтез процесі үнемі суды қажет етеді. Ол колбаның қабырғалары арқылы ағады. Өсімдіктер оны пайдаланады. Содан кейін бұл өсімдік тыныс алу процесінде шығаратын көміртек диоксиді бұл фотосинтез процесінде қайтадан бөлінетін оттегі және бұл табиғи жарық. Бұл бөлмеде құрылыс салушы өз бизнесі үшін пайдаланғысы келетін бір мәселе бар. Бұл жертөледегі бильярд бөлмесі, табиғи және жасанды жарықтандыру жоқ. Бар мәселе осы жерде. Эколампаны жасау үшін қолда бар құралдарды пайдаланамыз. Ол үшін шыны банканы аламыз. 2 литрлік жеткілікті. Содан кейін бізге айыр, сым, ажыратқыш қажет болады. Содан кейін бізде клеммалы қосылыс, жарық диодты шамдармен қарапайым спот болады. Бізге топырақ пен өсімдік қажет. Сондай-ақ біздің банканы жабу үшін кез келген пластикалық шынаяқты қолдануға болады. Бізге қарапайым бұрағыш қажет болады. Сонымен кірісейік. Бастау үшін эколампаны жарықтандыратын құрылғыны жинайық. Мұны істеу үшін біз пластик стаканды аламыз. Ол арқылы біз тікелей жарықтандыру құрылғысына қосылу үшін сым өткіземіз. Сонымен, біз сымды пластик стаканнан өткізгеннен кейін сымдарды клеммалы қосылыс арқылы жарықтандыру құрылғысына қосамыз. Клемманың көмегімен сым ажыратқышпен және жарықтандыру құрылғысымен қосылды.
Біз оны қосқаннан кейін жарықтандыру құрылғысының жанып тұрғанын, тұрмағанын тексерейік. Жанып тұр. Енді біз жарықтандыру құрылғысын банкаға орнатуымыз керек. Сонымен жарықтандыру құралын стақанның ішіне саламыз. Осыдан кейін біз оны банкаға орналастыра аламыз. Бірақ алдымен біздің жұмысымыздың мақсаты не екенін еске түсірейік. Мақсат эколампа жасау. Сондықтан біз лампаның түбіне топырақ саламыз. Одан кейін өсімдікті отырғызамыз. Бұл жағдайда біз қастамақты қолданамыз. Топырақ борпылдақ, жақсы тыңайтылған болуы керек. Өйткені ондағы өсімдікке ыңғайлы болуы керек. Осыдан кейін біз өсімдікті банканың ішіне отырғызуымыз керек. Өсімдіктің бір бөлігін алып, банканың ішіне салыңыз. Яғни, біз оны отырғызамыз. Қалақтың көмегімен тамырландырамыз. Отырғызғаннан кейін өсімдік жақсылап суарылуы керек. Енді біз жарықтандыру құралын банкаға бекітеміз. Енді біздің модель мәлімделген талаптарға сәйкес келетіндігін тексеруге болады. Ішінде өсімдік, тыңайтылған және суарылатын топырақ бар. Ал үстінде жасанды жарық бар. Лампаның қаншалықты жұмыс істейтінін тексерейік. Сәндік бөлме өсімдіктерінің түрлері мен сұрыптарының алуан түрлілігіне қарамастан, біз баяу өсетін өсімдіктерге артықшылық беруді ұсынамыз. Колбада өсіру үшін өсімдіктердің келесі түрлерін ұсынамыз. Фитония, мүктің түрлері, нәзік хамидория, сандеродрацена, аласа фикус, хлорофитумдар, барқыр шөп, ұсақ жапырақты корольдік бегония, бромельдік өсімдіктердің аласа түрлері, маранта, барқыр шөп. Аласа құрып құлақ сұрыптары шағын шыны жылыжайларда әсіресе әсерлі көрінеді. Сонымен айта кету керек, мұндай лампаны іліп қоюға болады. Мұндай шамды тікелей бетке қойып, табиғи немесе жасанды жоқ бөлмелерді көгаландыру үшін қолдануға болады. Мысалы, бөлмені көгаландыруды қажет ететін бильярд бөлмесінде. Сонымен, тапсырыс берушінің талабын қарастырайық. Біз оны орындай алдық па? Клиенттерді алдын ала жазуы бойынша пайдаланылатын қонақ үйдегі бильярд бөлмесін көгаландыру қажет. Бильярд бөлмесі жасанды жарықтандыру қолданылатын жертөледе орналасқан. Сонымен, біз жасаған эколампаны жертөледе бильярд бөлмесін көгаландыру үшін қолдануға болады. Мақсатқа қол жеткізілді.